Хей, баршалықтан сендер фончик бүгінгі видео қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен Дэнни таныстырып өтетін боламын. Лайктарыңды басып, жазылып, комментарий өздеріңнің пікірлерін жазыңыздар. Ал ендеше біз видеомызға кеттік, достар. Let's go! Так, біздерден ендеше Дэнни таныстырып кетейік. Мынау, в общем, главный спавн, яғни осы жерден шығасыңдар. Неке сәлем досым, бұл Дэнни біздің серверге қош келдің, группа ВК міне тұр. Және де мына жақта әдемі қылып осындай бір көпір істеп қойған болатын. Мінекей, мына жер су, әдемі қылып осындай көпір істеген болатын, достар. Және де мына жақта далаға шығатын көпір, мына жақта да су. В общем, қайық қойып қойса, жынды болатын еді қой. Мына жақтың бәрі су, кішкене ауырып тұрмын. Және де біздерде деген мына жақта, ойбай, көпірдің орнына паркур қойып қойған. Қараң, мына паркурда смело өтіп өтіп, короче, ойбай, сөзімді қайтып ала салған соң. Так, сөйтіп сөйтіп өтіп өтіп кетсеңдер, сендерге бір сыйлық беретін шығар деп ойлағанмын, бірақ бермеді екен. Так, мында донат кейс, мана кейс бар, донат кейс бар, короче, бәрі кейстер бар, барлық. Және де так, видеомызға достар берейік. Мынандай бір свечалар қойған болатын. Және де, в общем, осындай осындай свечалар. Мына жерде біздерде үй, в общем, ана жерде банк, қазір көрсетемін. Мына жерлерде осындай свечалар. Былай өтіп кете салайын десем, мында көпір бар екен, осы көпірмен өтіп кете салайық. Ешкім қарсы емес шығар жеге, да? Опа деп, опа деп өтіп кете салайық. Ешкім қарсы болмайтын шығар, да? В общем, біздерде деген мына жақта деген банк, мінекей, кредит алсаңдар болады, қайтып төлемей қалсаңдар, бан аласыңдар деп қоямын. Әзіл, әзіл, түрмеге жабыласыңдар. Так, біздерде деген осындай спаун. Және де тағы да басқа айта кетерлік жайт: мына жақта автошахта өзгеріп кеткен, шахта өзгеріп кетті. Мында бір алмаз ұстап тұр. Мында автошахта өзгеріп кетті. Қараған, алмаз жоқ автошахтада. Ебать, железо, көмір, алтын бар, ағаш, тас, анау мынау деген, жер деген. Именно алмаз жоқ, мына свеча дегендер бар да. Тондырып тастап өткен күнім, қурап солып қалды екен гүлім. Өткен бастап ұйқысыз түнім, таңда қайып төккен нұрым, мұңға батып қалды келмесіздің жапырағына. Қураған көзін, мамыр оны жылытып алам, мамыр оны жұбатып алам, қадірлем қабірге кеттің. Мамыр оны жылытып алам, мамыр оны жұбатып алам, қадірлем қабірге кеттің. Тондырып тастап өткен күнім деп айтсам, онша емес, онша емес едім. Так, біздер деген шығарып жіберді ғой, краш етіп. Ойбай, ойбай, тондырып тастаған өткен күнім ұнамай қалды ау деймін Дәнібекске. Так, сосын ПВП бар, ПВП біліп деген. Мінекей, бар ма ана жақта? Мында тойхана ма, үйленетін жер ма, бір бәле ғой, үйленетін магазин, магазин, а, зеле магазин ғой мынау, достар. Скупщик бар ма екен? Әлі толық көрген жоқпын. Спавн, үлкен спавн ғой, достар, прям үлкен. Мен қатыным келді, достар, дедім де. Қатыным, қалайсың деп жазып жіберейік. Қатыным, қалайсың? Так, біздерде мына жақта бұл дүкен, бұл дүкен дейді, дүкен. Так, продавецке кірсең, продавец қабылдам, а, қабылдайды. Сети броня дейді. Да, бәрін ашып отырсың ғой. Дұрыстап берсе, беретін болсаң. А, міне, мынау не істейді? 15 000. Ойбай, бәрі 15 000 ба? Мынау да 15 000, мынау да 15 000, бәрі 15 000, достар. Ұрыс болмайды. Так. Мынау да 15 мың, бәрі 15 мың. Мындай заттар қоймапты. Ну ладно. Ладно, ладно. Түсінемін ғой, түсінемін. Скупщик қайда? Скупщик, скупщик, скупщик. Қазір қарап көремін, қарап көремін. Скупщик деген мында тұр. Жоқ. Так, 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 так. Қатыным қаяқта ене? Қатыным не деді? Әрдели досым елінен ексешті. Қатыным деймін, достар. Қатыным деймін. Именно қатыным деймін. Так, біздерде деген мында зачарование тұр. И потом тағы да не бар екен, қарап қайтайық. Не бар, не бар, не бар? Жиги, жиги, жықыларым, жықыларым, жықы, жықыларым. Мында дым жоқ қой, не? А, міне, PvP дейді. Бұл PvP аренасы. Бұл жақта төбелесеміз. Шақ, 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 бақ, бақ, бақ. В общем, видеоны лайктарыңды басыңдар, арнаға жазылыңдар. Осындай видео болды. Келесі кездескенше сау болыңдар. Дайынбек толық таныстырдым деген ойдамын. Мында тағы да не бар еді? А, мында кинотеатр, достар. Или бір бәле. О, қатынның түрін көресіңдер қазір. Қатынның түрін көресіңдер. О, қатынның түрін көрдіңдер ма? Мына. Қатынның түрін көрдіңдер ма? Қатыным, қалайсың? Так, осындай кинотеатр ау деймін. Көріп алыңдар. Егер де осы баланы көрсеңдер тиіспен. Ой, осы қызды көрсеңдер тиіспен, короче. Бұл менің қатыным. Тиіссеңдер аямаймын сендерді. Қатыным ғой бұл менің. Ничего. Так, ос, ош, ой, в общем, осы видеоны лайктарыңды басып, арнаға жазылып, комментарийге өздеріңнің пікірлеріңді жазыңдар. Алыншы біз видеомызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Давайте.